құрметті тыңдаушылар біздің лекциямыздың тақырыбы көне түркі дәуірінен моңғол дәуіріне дейінгі қазақтың байырға тайпалық мемлекеттері деп аталады ал бүгінгі лекциямыздың тақырыбына келетін болсақ ол наймандар туралы біз өткенде лекциямызда керейлер туралы тоқталған едік керейлер мен наймандардың географиялық орналасуы бойынша алатын болса керейлер наймандардың шығыс жағында яғни ханғай тауының орхон өзенінің шығыс жағындағы ә, кенді тауының батысы мен і ә, тауларының айналасында өмір сүрген ежелгі байырғы этнос қазақтың орта ғасырдағы белді тайпалық мемлекеті ал наймандардың қоныстанған жеріне келетін болсақ бұл ханғай тауының байырғы өтекен қойнауының басталып батыста алтай тауына және оның күнгейіне ертіс өңіріне тарбағатайға дейінгі алқапты жерлер кіретін еді ал енді наймандардың тарихы туралы рашид адиннің жамиғат таварих еңбегінде және атам атамәлік жвейнидің еңбегінде Мұңғылдың құпия тарихында алтын топшыда тағы басқа тарихи деректерде көптен айтылады яғни найман мемлекеті ол орта ғасырдағы дүние жүзіне әйгілі болған іргелі ұлыстардың тарихымен қатар аталады десек болады ал ендеше найман атауы қайдан шыққан найман атауына келетін болсақ бұл найман атауы ең ертеде жаңағы сегіз оғыз ұғымынан шыққан сегіз оғыз деген 8. яғни моңғол тілінде наймандарды сегіз деп атаған Со себептен жаңағы сегіз оғыздар ә, бүгінгі наймандар шыңғыс ә, ханға дейінгі кезеңдегі найман деп аталған халық осы бұрынғы сегіз оғыздар оғыздар деген осындай ә, ғылыми тұжырым бар ал енді ә, бұл тұжырымның ә, дәлдігі ол ғылымда әлі де талас тудыруда әлі де зерттелуде Қалымдар енді найман деген сөздің этногенезін әлігін көдейін осы ә, және айтып өткен ә, моңғол тіліндегі сегіз деген сөздің басқа басқаша ә, жорамал айталма келе жатыр ә, ал наймандардың осы атауы қай кезде тарих шықты бұл туралы ә, біз егер қытайдың көне тарихи деректерін ақтаратын болсақ Ә, ляо патшалығының тарихында және зин патшалығының тарихында 11-ші ғасырдың ә, орталарында қатқа түскен О кезде наймандарды ә, нямбага немесе нямбан деп атаған қытай деректерінде қытайдың яо және цзин мемлекеттерінің тарихында ал енді осы 11-ші ғасырдың соңғы кезінде 1085-1095 жылдар аралығында наймандардың ә, елбасы сол замандағы тоғызсактың осы ляу мемлекетіне елшілік сапармен келгендігі туралы жазылған яғни 11 бірінші ғасырдың аяғында ә, наймандар туралы білген тарихи деректер бұл наймандар ә, мынау ә, үйен патшалығының яншызу құбылайы патшаның дерегінде найман құйғу яғни ұйғыр қытан қорчын және батыс ә, сия, сияқты ә, яғни сияқты қалықтарды дейді осы мұңғылдармен қатар қойып ә, жұмысқа тағайындауға болады деген сияқты осындай бір бұйрық шыққан соған қарағанда соған қарағанда ә, наймандардың наймандардың өз алдына бөлек халық екендігін моңғолдардан басқа халық екендігін көруге болады өйткені кейбір ғалымдар наймандарды моңғолдардың бір табы деп атайды бұл мына ұян мемлекеті кезіндегі тарихи деректерге негізделіп айтылған тұжырым бұл қате өйткені наймандардың Ә, моңғол еместігін дәлелдейтін деректер көп жаңағы пайым ол наймандардың моңғолдардың қоласында болғандығы себепті айтылған тұжырым айтыға айтуға болады ал енді ә, жаңағы ә, ұянь ә, патшалығы кезінде қалықты төрт түрлі дәрежеге бөлді бірінші дәрежедегілер моңғолдар болды екінші дәрежедегілер түсті көзділер яғни кейіз турықты халықтар болды сол кейіз турық халықтың ішінде осы наймандар кіреді керейлер де соның ішіне кіреді қыпшақ біздің қазақтың көптеген тайпалары осының ішіне кіреді сол кезде ә, бұларға да сенім артуға болады деген жаңағы мен айтқандай жаңағы деректе көрсетілгендей ә, сондай Ә, тарихта сондай жазылымдар бар бұдан нені көруге болады бұдан наймандардың моңғол емес екендігін көруге болады тағы бір наймандардың моңғолдарға жатпайтындығын дәлелдейтін тағы бір дерек ол мынау юянь дәуірінде өмір сүрген учен деген саяхатшының увен жен гунзиу деген бір еңбегі бар осы еңбекте мынандай сөздер жазылған ә, әйгілі қолбасшы есенбұға дейді майман елінен дейді оның ұлы майну өте ә, алғыр ә, оқуға тырысшаң ойға шебер білімге құштар жан дейді және оны мақтап мақтап келіп тағы да ол дейді моңғол тілінде біледі дейді демек ә, найманды айтып отырып ол моңғол тілі біледі деген ә, деректі қалдыруы бұл кезде наймандардың моңғол емес екендігін көрсетеді енді тағы біреулер жаңағы наймандардың ә, атауына қарай отырып ол моңғолша болғандықтан бұлар Мұңғыл болуы мүмкін дейді найман деген сөзді Оқалай. ол қалай ол көп жағдайда бір этностың атын этностың атын этностың өзі қоймайды оны басқа халықтар қояды көрдіңіз бе сондықтан бұл жерде ол аты атауы моңғолша болғандықтан бұлар моңғол халқы деуге келмейді ө, келмейді ө, осы наймандарды Монғолдарға жатқызатын бартол сияқты қалымдар ғой енді бұл ған қарысы тағыда көптеген ғалымдар бар наймандардың түркі тілді екендігін дәлелдеген бұлар жапондық мұраяма мынау ресей ғалымы викторова сияқтылар тағысын тағылар олардың қатарын атай беруге болады енді қараңыздар найман қанының, жаңағы Чыңғыс ханның қарсаңында ә, таян қаннан бұрынғы жаңағы ә, ә, таян ханның әкесі инаныш білгі бұқа хан деген болған инаныш ә, білгі бұқа ханның атына қараңыздар ә, бұл жердегі инаныш деген сөз сенімді деген сөз білгі ол білімді деген сөз қабілетті а ә, бұқа деген не бұқа ол кәдімгі бұқа өйткені наймандардың төтемі бұқа болған инаныш білгі бұқа хан көрдіңіз бе, бұл наймандардың тарихындағы ең әйгілі хан болған тарихи деректерде инаныш білгі бұқа ханды ешқашан жауырынына жауырынын жауға бермеген деп жазады жауынан беті қайтып көрмеген дейді және оның кезеңінде қой үстіне жұмырт жұмыртқалаған ә, мамырыстан заман болған екен Әгі ә, тарихи деректерде найман мемлекетін соншама күшейген соншама ә, ә, әйгілі болған деп жазатын кезі осы инаныш білгі бұқа бейлік басында болған кезі ал енді жаңағы бұқа ыыы ә, тотеміне келетін болсақ бұл наймандардың ежелден келе жатқан бір күлті. Ә, ә, бұл бұқа образы оғыз қаған дастанында да кездеседі ал оғыз қаған ол оғыздардың ә, біздің түркі халықтарының ежелгі ғажайып жыры сол оғыз заманы ол көне ғұндар заманы ал түркі заманына келгенде бұл бұқа есімі одан сайын дәріптеледі кең таралған тарихи деректерде соның бірі мынау ә, тарихи жаһан күшай еңбегіндегі атамәлік жувейнидің ә, бойлақаған. Құл бойлақаған бұл жаңағы ә, түрік қағанатын құрушы екінші түрік қағ... ә, үшінші түрік қағанатын яғни ыы біріккен қағанатын ұйғыр қағанатын құрушы осы құлбйл бойла қаған ә, қытай ғалымы Лиу ә, етаң деген қалым, осы ә, бойла қағанды ә, бұқа қаған деп атайды бұқа қаған болатын болса ол қазымға, ұйғыр қағанаты жойылғаннан кейін ә, жетісуға олардың қан тұқымын бастап барған ә, пант екеннің басқаша атауы мына қызықты қараңыз бірақ ол кейін сол жерде мемлекетті құрып баласағын қаласын салып болғаннан кейін дейді өзінің атамекеніне қайтқан дейді Мекен ол мекен қай жер ол жаңағы Орхон бойындағы көне баласағын қаласы сол жаққа қайтқан көне біркен түркі қағанатының ордасы тұрған жер яғни сегіз оғыздардың ата қонысына қайтқан ендеше наймандармен жаңағы сегіз оғыздардың арасында тығыз байланыс жатыр деуге болады яғни ыыы қағанаты талқандалғаннан кейін оның жұртында қалған 8 оғыздар мен 9 дардың бір бөлігі осы жерде жаңадан мемлекет құрған осы 840 шы жылдан ә, қайтып шыңғысқанға дейінгі кезеңнің тарихы яғни сол аралықтағы ляо мемлекетінің наймандар мен жұбулар туралы алғашқы жұлдызғақтаған деректеріне дейінгі аралықтағы яғни жыл мен айтайықшы міне 840 жылдан 1040 жылға дейінгі екі жыл Тұқ тарих бір бұлдыр тарих болып қалған бірақ біз логикалық тұрғыдан тұспал жасасақ бұл жерде тарих неге жазылмай қалды тарихы ә, жүйелі жазып келе жатқан таң мемлекеті күйреді 840 жылы ә, ұйғыр қағанаты біркен түрк қағанаты күйрегеннен кейін таң мемлекетін қолдап тұрған ә, түріктердің саяси билігі тарих сахнасынан кетті таң мемлекетінің өзі ішкі ала сапыран жағдайға қалды сегіз жүз жылдарда таң мемлекетінің ішкі бөлігінде шаруалар көтерілісі орын алған кезең сол ішкі былықпен болып содан мемлекет қуаты күннің күнгі әлсірегендіктен таң мемлекеті өзінің сыртқы отарларынан айырылды Ортазиядан азиядан жеті жүз елу талас шайқасынан кейін айырылған негізінен бес балықтан ұйғыр қағанатының кезінде айырылды ол кезде тибеттерде күшейген болатын осы қиян кескі күрес кезінде олар өзінің отарларынан айырылды таң мемлекеті ал 840 жылы оғыз мемлекеті о оғыз мемлекеті күйреген кезде таң мемлекеті де күйреуге бет алған кез сондықтан олар ә, түркілердің орта азияның тарихын жазуға мұршасы келмей қалды есесіне ә, таң мемлекеті 907 жүз жетінші жылы күйреді де одан кейін тарих саазнасына қидандар шықты қидандар оң солын түзеп ә, ел болып алғанша да біраз уақыт өтіп кетті де даланың тарихы жазусыз қалды міне осы кезде ә, орқын бойындағы оғыздар ә, яғни аты өз көрген түркілер қайтадан жаңа мемлекет құрып алған еді бұлар наймандар мен керейлер тағы басқа да ә, даланың өзге тайпалар. бүгінде қазақта ә, құрамындағы жалайырлар меркіттер уақтар бұлардың да өз өз мемлекеті болды бірақ белгілі бір тарихи аумақ герапиялық тарихи аумақта өмір сүрді бірінің жерінде бірі қол сұқпады. бұл айбатты да әлеуетті ауқымды ә біріккен түрік қағанаты яғни оғыз өз мемлекеті Адырағаннан кейінгі даладағы бөліну жағдайы процесінің нәтижесінде пайда болған мемлекеттер болатын бұнымен бірге қазіргі орталық Монголияда татарлар болды оның шығысында жаңағы Монғол тайпалары қазіргі кенді тауынан ғұмырға дейінгі кен байтақ орманды алқапта сулы нулы далада олар күшейіп келе жатты сөйтіп наймандар 12-ші ғасырдың соңғы кезінде өзінің ең даму шегіне жеткен болатын сол бір тарихи шат жағдай асында. олар ө, оңтүстікпен батыспен өздерінің шығысындағы тайпалармен жан жақтылы байланыста да еді олар да керейлер секілді Дінни еркіндік саясатын қолданды нәтижесінде елде көне дәстүрлі тәңір дінімен қоса нестариан діні жаңаы христианның бір сектасы болып келетін нестариан діні дамыды әрине ол ә, билік басындағы ақсүйектер арасында болды сөйтіп ә, жаңағы шығысқа сапар шеккен кезбелер дін миссионерлер саудагерлер тағы басқа саяқатшылар бұл елге де көптеп келіп кетіп тұратын нәтижесінде бұл елде мынау жазу мәдениеті жақсы дамыды бұл мемлекет өзінен бұрынғы оғыз мемлекетінің яғни 840 жылы жойылған оғыз мемлекетінің жазу мәдениетіне мұрагерлік етіп қалды бір жылы жанағы қаңғарқанда ханғай тауының шығысындағы болған үлкен шайқаста ә, таяңқан өліп әскерінің барлығы қырлып ә, мемлекет өз қуатынан айырылған кезде бұл шешуші шайқас болған ә, осы шайқаста Ә, наймандардың жаңағы ә, мемлекеттің таян ханның хатшысы тататунға ә, моңғолдарға қолға түседі шыңғыс оның қойнынан ұсталған кезінде қалың құшақ орам орам қағаздар жерге сау ете түседі мөр ә, сол сияқты ә, тағы басқа жазу сызу құралдары мемлекеттің құжаттары яғни мемлекетті канцелярия сол кезде жұмыс жасаған шыңғысхан сұрайды бұл не әрседі? бұл ә, соғыста еңбек көрсеткендерді марапаттауда мемлекеттің кіріс шығысын есептеуде ә, ә, саудадан түсетін пайда зиянды есептеуде мәнсаптыларды тағайындауда тағы басқа істерде ә, айға мөр басылып қағазбенен хатпен ә, ә, тұрақтандырылады іі ә, бекітіледі бұл соған істетіледі мемлекеттің маңызды істері осы қағазға жазылып архив ретінде сақталынады деген мазмұнда жауап береді сол кезде шыңғысхан бұның өте тиімді нәрсе екендігіне көз жеткізіп ә, Тататунғаны өлтірмей ә, оны өзінің балаларына ә, осы жазуды үйретуге міндеттейді тата -тунғаны. содан барып міне жаңағы көне ұйғыр жазуы наймандар қолданып жүрген ұйғыр жазуы енді келіп шыңғысхан арқылы моңғол империясының негізгі мемлекет жазуына айналады қазіргі моңғол жазу одан кейін осы жазу негізінде манжу жазуы пайда болды тотын моңғол жазуы пайда болды көрдіңіздер ме сондықтан бұл наймандар өз кезінде сол кезіндегі орхон ойғыр мемлекетінің оғыз мемлекетінің жазу мәдениетіне мұрагерлік етуші ыіы ә... мемлекет ретінде тарихта қалды бұл бір үлкен ә, тарихта мақтан тұтарлық ә, жағдай біздің тарихымыз үшін мемлекетіміздің ұлтымыздың тарихы үшін ә, осындай бізде жазу мәдениетінің болғандығы ә, біз әрине ә, алғашқы жазу мәдениетіміз әртінде орқын ескерткіштерін мақтан етсек кейінгі кездегі ә, Орқын оғыз мемлекетінің кезіндегі ұйғыржың жазуын яғни ұйғыр жазуында өзіміздің тарихымызда істетілген жазу ретінде қараймыз өйткені оны наймандар 13-ші ғасырдың бас кезіне дейін қолданып келген оны тарихи деректер Құя тарих рашид адиннің тарихы тағы басқа тамәлік жведің тарихы деген сияқты тарихтардың барлығы бұны дәлелдейді ал енді наймандардың тарих саханасынан жойылуы бұл бің... құдды керейлердің тарих сахнасынан жойылған уақытымен тепе тең яғни керейлер мемлекеті жойылғаннан кейін бір мың жылы найман мемлекеті яғни ханғайдан алтайға дейін кең байтақ алқапты жатқан найман мемлекеті де күйреді енді найман мемлекетінің күйреуіне алып келген ә, ішкі себептер не дейтін болсақ бұл тағы да ә, біріншіден бейғамдығы болды найман мемлекеті шығыстағы күшейіп келе жатқан ә, моңғол тайпаларын және оған бірігіп жатқан ұлыстарды және олардың біріккен әлеуетін ә, ескермеді оны мойындамады және өздерінің күшіне сеніп қалды көзгілмеді. бұл бірінші себеп екінші себеп қандықтың ішкі бөлігіндегі таластардыз. яғни ә, инаныш білгі бұқа ек екі ұлы инаныш білгі бұқа ек екі ұлы мен бұйрық таққа таласты таққа таласты енді тарихи деректерде жаңағы әкелерінен қалған жас жесірге таладысты деп айтылады енді ә, мүмкін солай да шығар өйткені ә, ерте заманда көшпенді халықтар үшін жанағы ә, жаңағы әкеден қалған жас жесірді е болу ол әбестікке саналмайды өйткені ол ә, о заманның философиясы о заманның дүниетанымы ә, ә, басқа еді ем, тақ басқаға кетіп қалмау керек е, сондықтан ол ә, өз шешесі болмаса ә, басқа ә, кейінгі тоқалдары ә, жас ханымдары ә, болатын болса оны жатқа жібермеген жатқа жібермеген не енісі, не өні жанағы ұлдарының бірі оған ие болатын болған ие болатын болған сондықтан осындай да арада конфликті болды ағалы әнелінің кектескендігінен иә көне түркілердің тілімен айтатын болсақ ә. ә ағасының інісін ағасын, інісінің ағасындай болмағандықтан ұлының әкесіндей болмағандығынан деп күлтеген ескерткішінде айтылады ғой құдды сол тарих қайталанып ә, жанағы найман мемлекеті күйреуге қарай бет алды бұйрық ә, алтайдың ә, күнгі мен теріскейін өз қоласын алды ал таян болса ханғай тауын және жазық алқаптарды өз қоласында ұстады сөйтіп екеуі бір бірімен ат ізін салыспай бір біріне жау болып тұрған кезде ә, Шыңғыс ханның қалың қолы оның мемлекетін алдымен ә, батысындағы бұйрық ханның мемлекетін одан шығысындағы таян ханның мемлекетін бір бірден бұтарлап жойды ең соңында наймандардың ә, Шыңғыс ханға қарсы үлкен ә, тобының ішінде моңғолдардың жамұқа жазжыраттың жанбұқасы ә, керей әлентәйжі меркіт тоқтабек сияқты ә, шыңғыс бүтіл даладағы тайпалар екке жарылды ғой біреуі шыңғыс қан жағында біреуі ә, найман таян қан жағында сөйтіп шайқасты нәтижесінде ә, олар жеңіліс тапты бұл да тағдыр болды тағдыр еді ә, осы кезде ә, тарихтың Ә, сәт сағаты ә, шыңғысқан жағында еді ә, Шыңғысқан далалық тайпаларды бірінен соң бірін өзіне қосып алып отырды кейбіреулері өзі келіп қосылды кейбіреулері ә, қарулы күшпенен қару қолмен әскери күшпен басып алынды ә, өзі келіп бағы, бағынғандарды өзін өзіне басшы етіп өзін өзіне қойды өзін өзіне басқартты ал бандығандарды ә, тікелей өз жағынан жаңағы ә, нояндарын жіберіп басқартты Тө, бұл біз айтып жүрген төрелер еді ә, сөйтіп қазақ тайпалары ә, орта ғасырдағы ә, қоңырат жалайыр уақ ә, найман керей меркіт ә, тағыда, Ә, мынау ойраттар ә, осы сияқты қаншама этностар қырдаладағы даладағы сол жердегі мемлекеттер ә, шыңғыс ханның қол астына бағынды бағынды сөйтіп ә, олар ханның жасақ қолына айналып Ортазияны, азияны ә, иранды кавказды ә, орыс даласын ә, мынау ә, солтүстік кавказды қуаңды хырымды қара теңіздің жағасына дейінгі жерлерді бағындыруға атсалысты атсалысты кейін ол жерлерді бағындырып алғаннан кейін Ө, бұл шыңғыс қолының құрамындағы осы тайпалардан құрам тапқан әскери қосындар енді жалт бұрылып шығысқа қарай жорық жасап жаңағы зин патшалығын қытайдың алтын патшалығын таңғұт патшалығын батыс сия патшалығын ә, арты артынан жойды яғни сия патшалығы таңғұттар 1227 жыл жойылды мынау зин патшалығы жүзжіттер бір жойылды Оның кейін соң патшалығы 1260 жойылды сөйтіп евразияның тұтас даласы моңғұлдардың ат тұяғында тапталып бір тұтас империяның аумағына кірді міне осы ұлы жорықтарда жаңағы қазақтың ортаға ғасырлық тайпалық мемлекеттері енді шыңғыс мемлекетінің құрамында бір тұтас мемлекет болуыдың жаңа үдерісіне кірісіп кетті кір сөйтіп ә, осы тайпалар ә, кейін келе жошы ұлысы шағатай ұлысы бөгедей ұлысының құрамында жүріп бүгінгідей біртұтас қазақ ұлты болып қалыптасуымызға негіз қалады